Ақштың оңтүстігіндегі Миссисипи штатында қатты дауылдан 4 адам қаза тапты, көптеген адам жарақат алған. Дегенмен олардың нақты саны белгісіз. Рейтер агенттігі торнадо ғимараттарды да зақымдағанын хабарлайды. Табиғаттың тосын мінезінен әсіресе Мариона округіндегі Колумбия қаласындағы аудандардың бірі қатты соққа қалған. Штатта төтенше жағдай жарияланды. Мамандар қазір дүлей құйындардың күші әлсірегенін хабарлайды. Алайда оңтүстік Алабама, солтүстік Флорида мен оңтүстік Джорджия штаттарына әлі де соққы беруі мүмкін.